Армысыздар, назарларыңызда аграрлық жаңалықтар ретін баяндайтын агросектор бағдарламасы. Павлодар облысы Қашыр ауданының шаруалары жергілікті жұртқа Галла сұрыпының ерекше дәмді картобын ұсынбақ. Бағасы да қолжетімді. Кәсіпкерлер шығынды азайтатын заманауи суару құрылғының сатып алған. Дегенмен барлығы 100% ойдағыдай жүзеге аспады. Қашыр ауданының кәсіпкерлері Қазагро қаржы акционерлік қоғамының көмегімен су шығыны мен дизель жанармайын үнемдейтін заманауи испандық суару құрылғысын сатып алды. Сондай-ақ техника бір ғана адамның көмегімен игерілді. Сведи с водом. Жаңа суару машиналарын қолданысқа бергенге байланысты бізде өнімнің өзіндік құны төмен болмақ. Сәйкесінше біз бәсекеге қабілетті боламыз. Өйткені картоптың сапасы Павлодар облысында басқалармен бірдей. Сондықтан да бізге тек өзіндік құн мәселесімен айналысу керек. Павлодар картобы тек Қазақстанда ғана емес, сонымен қатар Ресей және Өзбекстан елдерінде де кеңінен танымал. Егіншілер биылғы өнімді ерекше бағалауда. Өткені Галла сұрыпы өздіктерін қатарынан. Дегенмен, іс оңға басқанымен шаруалар мемлекеттік қолдаудан үмітті. Сейчас у нас есть стоит на реке Иртыш насосная станция. Қазір біздегі Иртыш өзенінде қорғыш станциясы бар. Оның 12 шақырымдық құбыры бар. Бір апта бұрын бізде құбыр жарылды. Бұл жағдай астыққа кесірін тигізеді. Өткен жылы шілде айында біз 25 күн бойы егістікті суара алмадық. Өйткені құбыр тесілген. Әкімдік жол картасы 2020 бағдарламасы аясында осы мәселені шешеді деген ойдамыз. Бизнеса 2020 нам сделает замену трубопровода. Кәсіпкер өзінің негізгі табысын жаңа техникалар мен дәнді дақылдар алуға жұмсайды. Ал инфрақұрылым мәселесімен мемлекет айналысады деген ниетте. Өңір басшысы Қанат Бозымбаев шаруаларға көмек беруге дайын екендігін айтты. Алайда көкөніс өсірушілер ең алдымен Павлодар облысы мен көрші аймақтарда өнімен қамтамасыз ету керектігін ескертті. Достойный предприниматель, у кого есть проблемы, мы должны. Еңбек етуге лайықты кәсіпкерлердің мәселелерін шешіп, оларға қолдау көрсететін боламыз. Қажетті инфрақұрылымдарды ретке келтіреміз. Яғни әрбір кәсіпкерге жеке көмек көрсетіледі. Егер де ол жаңа жұмыс орындарын ашып, тың жобасынса, неге қолдау көрсетпеске? Если он экономически эффективно работает, почему не поддержать? Қашыр ауданындағы бір ғана шаруа қожалықтың өзі биылғы жылы 120 гектарға картоп еккен. Келер жылы егістік көлемі 3 есеге көбейтілмек. Еліміздегі қорықтардың басым бөлігі Шығыс Қазақстан өңірінде орналасқан. Солардың бірі Батыс Алтай мемлекет қорығына биыл 23 жыл. Дегенмен, оның бауырайындағы қылқан жапырақты ағаштардың жасы одан да ұзақ. Дәлірек айтқанда, ормандағы кейбір ағаштар 6 жылдан аса өмір сүруде. Батыс Алтай қорығы 1992 жылы ашылды. Қорық Риддер және Зырян аудандарының территориясында орналасқан. Бүгінгі күні оның аумағы 86122 гектарды алып жатыр. Оның 49000 гектары орманды алқап. Қазақстанның өзге өңірлерінен дәл мұндай нулы ғажап аймақ табылмайды. В прошлом году по проекту. Өткен жылы Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасының жаһандық экологиялық қорының жобасы бойынша австриялық Гезойзе ұлттық паркінің мамандары келді. Олар бұл табиғаттың өте бағалы екендігін айтты. Мұндай ормандар әлем бойынша қазіргі уақытта көп емес. Міне сондықтан да осы табиғи байлықты сақтап қалу үшін біздерге арнайы шаралар қолдану керек. Жыл сайын қорық территориясында түрлі жұмыстар жүргізіледі. Табиғат әлемі экологиялық ағарту орталығы да осындағы мамандарға арналған түрлі семинарлар мен тренингтер өткізеді. У нас построена вот пожарно-химическая станция. Бізде өрт химиялық станциясы салынған, адамдардың өмірлерін жақсартуға арналған жаңа тәсілдер жасалынып, инфрақұрылымдардың деңгейі артуда. Материалдық жағдайды жаман емес. Осылардың барлығы әрдайым дұрыс орындалса, жұмыстың деңгейі артып, нәтижесі де жақсы болады. Бүгінгі күні қорықта келушілерге арналған туристік 4 бағыт бар. Алдағы уақытта тағы да жаңа жолдар ашылмақ. Бірақ олардың аялдамалары болмайды. Бұл қасиетті өлке қатал заң баптарымен қорғалады. Сіздермен бірге болған агросектор бағдарламасы. Табиғаттың бір бөлшегі жер ананы аялай білейік. Сау болыңыздар.